инновационный колледжінің студентімін. Сіздерді баршаларыңызды Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Халқымыздың ғасырлар бойы аңсаған тәуелсіздігіне ие болғанына биыл 29 жыл толып отыр. Осындай мерейлі шақта еліміздің гүлденіп көркеюі жолында аянбай еңбек еткен қазақстандықтарды ұлттық мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздерге денсаулықтарыңыз мықты, еңбектеріңіз табысты болсын деп тілеймін. Жақпанда дәулет болмасам да сол кезде мен сеземін, жүректен намыс оты сөнбеген. Ызғардың аяздың төзгендерін, бұл күннің оңайлықпен келмеген. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елдің көрегесі. Тату тәтті болып халқымыз әрқашан кетпесін туған жердің берекесі. Тәуелсіздік мерекесі құтты болсын ағайын. Бабаларымның арманы осы ел ғой аңсаған, тәуелсіздік таңдары бақ береді баршаға. Көк туымды қолыма бүгін беріп ұстадым, түсті бақыт жолыма менің Қазақстаным. Желтоқсанның қанды суық ызғары, қалың әскер қазағымды қорлады, тәуелсіздікті қолдаған жастар отан үшін табандарын тозбады. Мен Әбдіқайым Дөржан, жүректе намыс оты лапылдаған, күш жігері жастардың сарқылмаған, отан үшін олар үшін алаңға қарсы ағып өзенге тасып. Мен Раушанбекова Диара. Құтты болсын тәуелсіздік мерекеміз, мықты болсын еліміздің керегесі, жүректе намыс оты лапылдаған, күш жігері жастардың сарқылмаған, әлде шығар алаңға отан үшін қарсы аққан өзеннен өтетіндер, жүректе намыс оты сөнбейді, кезінде ызғарына аяздың төзгендей-ақ түсінеміз, ұғамыз, бұл күннің оңайлықпен келмегенін, еліміз тыныш, халқымыз аман болсын.